Нөкербеков жеке кәсіпкерлігі жылжымайтын мүлік агенттігінен зардап шеккендердің саны күннен күнге артып келеді. Бүгінгі күні риэлторлық компанияға ақшасын беріп, қызметке қол жеткізе алмаған 50-ден астам тұрғын полицияға арыз жазған. Ал халықтың аңғалдығын пайдаланып арбауына түсірген компания басшылығы мәселеге қатысты қандай да бір түсініктеме беруден бас тартып отыр. Риэлторлық қызметтен төнетін қауіп қандай? Тілші материалында. Камила Аринова анасымен бірге Нөкербеков жеке кәсіпкерлігіне ақша беріп, алданып қалғандардың қатарын толықтырдық деп отыр. Ғаламтордан жалдамалы пәтер іздеген олар аталмыш агенттіктің жарнамасына жолыққан. Арзан бағаға күтілген баспана ұсынысына қатты қызығып, аңқаулық таныттық дейді. Пәтер иелерінің мәліметі үшін риэлторларға 8 мың теңге төлеген. Камила мекеме қызметкерлерінің баспана қожайындарымен телефон арқылы келіскенін өз көзімен көргенін айтады. Бірақ агенттік табалдырығынан аттай салысымен қоңырау шалған ол, үш мекен жай бойынша телефон нөмірлерінің өшірілгенін анықтаған. Ни один из этих номеров не отвечает. Үш нөмірдің үшеуі де жауап бермеді. Біз жауап беруге мүмкіндік болмай жатқан шығар деп ойладық. Кешке қарай біреу телефонын көтеріп, пәтерін жалға бермейтінін, Нөкербеков атындағы агенттікпен ешқандай да байланысы жоқ екендігін айтып, тұтқаны тастай салды. Келісім шарт бойынша агенттік клиент пәтерге орналаспаған жағдайда қосымша мәлімет беруге міндетті болған. Дегенмен риэлторлар қызмет көрсетуден де ақшаны қайтарудан да бас тартқан. Есесіне дауыс көтеріп, ұрысқа итермелеген. Себебі келісім шартта клиент мекеме қызметкерлеріне дөрекілік көрсетіп, сыпайылық танытпаса, агенттік келісімді жоққа шығаруға құқылы екендігі жазылған. Сондай-ақ қызмет ақысы да қайтарылмайтыны анық көрсетілген. Амалы таусылған қарағандылық полицияға арыз жазған. Облыстық ішкі істер департаменті болса, бүгінгі таңда Нөкербеков жеке кәсіпкерлігінен зардап шеккен 50-ден астам тұрғыннан арыз түскендігін айтады. Аталған фактыға байланысты қазіргі таңда Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 190-шы бабы, яғни алаяқтық фактісі бойынша сотқа дейінгі тергеу жүргізілуде. Қарағанды қалалық ішкі істер басқармасы орталық полиция бөліміне осы жеке кәсіпкерліктен алданған 50-ге жуық азаматтан арыз түсті. Қазір бұл арыздар барлығы тіркеліп, сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Егер де осындай алаяқтық фактісіне алданып қалған азаматтар болса, орталық полиция бөлімінде немесе 102 телефондарына хабарласуларына болады. Аталмыш мәселеге қатысты жеке кәсіпкер Мұрат Нөкербековтен қандай да бір түсініктеме беруін сұрадық. Бірақ сұхбат беруден бас тартқан риэлторлық агенттігінің басшысы арнаны сотқа беремін деп өзімізге сес көрсетті. Арызданушылар риэлторлар мекен жайларын жиі ауыстыратынын айтады. Қысқа мерзімге кеңсе ғимараттарын жалғалып, кейін жоғалып кетеді дейді. Сөздерінше, бүгінде қаламызда Нөкербеков жеке кәсіпкерлігіне тиесілі 4 жылжымайтын мүлік агенттігі жұмыс істейді. Зардап шеккендер ақшаларын қайтарып алатындарына сенбейді. Тек өзге тұрғындарды алаяқтардың әрекетінен сақтандыру үшін көпшілікке құлақ қағыс жасасақ деп отыр. Алмас Мұсабеков, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысының жолаушылар көлігі басқармасының басшысы қызметінен босатылды. Облыс әкімі Ерлан Қошанов шаһар басшысына қоғамдық көлік жұмысын жөнге келтіруге тапсырма бергелі бірқатар шаралар қолға алынуда. Мәселен, кеше аялдамаларға ақпараттық тақтайшалар орнатылды. Онда автобустардың жүру уақыты мен қозғалыс бағыты көрсетілген. Қарағандылықтар енді жолаушы тасымалдаушылар аталмыш кестеге сай жұмыс жасаса деген тілек білдіруде.